балапандар, сәлем, танысайық, я? Қанекей, жігіт атың кім? Адияр. Адияр. Айзере. Айзере. Айшутан. Алия. Иә. Айзере. Айзере. Каусар. Каусар. Алтайыр. Алтайыр. Дидар. Өте қуаныштымын сендермен танысқаныма. Біз ән, тақпақ, өлең білеміз бе? Естілмейді? Білеміз, я, Қанекей? Онда кімнен бастаймыз, Қанекей? Бірінші танысқан жігіттен бастасақ бола ма? Ал, тыңдаймыз, мұқият тыңдаймыз, Қаны, бастай ғой. Ақбабаты анашым, күн сәлейі анашым, ақитеген бағасы айнауғай анашым. Бұл тақпақ не туралы? Жақсы. Кім қандай өнер көрсетеді, балалар? Тақпақ. Қанекей жігіт, сенен бастайық, ала ғой. Иә, сен айтасың, көзір жаным айтасың. Әдептілік әліппесі. Атам менің әрқашам кіші пейіл бол деген ақыл сөзі санымда мақтанбауды жөн көрем. Атам менің әрқашам мейірімді бол деген ақыл сөзі санымда жас үлкенге жол берем. Ой, бәрекелді, тамаша. Қане қол соғып отырамыз, балалар. Ал, келе ғой, айта ғой. Сағындым әже өзімді, мейірімді көзімді, ертегімді сағындым, қоным деген сөзімді. Сағындым әже сен үшін, дана оқтың кен үшін, құртмайымды сағындым, сақтап қойған мен үшін. Айналайын, сен әжең баласысың ба, ботам, айта ғой. Микрофонды берші жігітке, сұрайын, жаным, Әлия. Айта ғой. Аю тосы, бетіңді зусы, айнала кавасы, сашыңды тарашы. Ой, жаным, ботам, рахмет. Атың кім? Айшултан. Айсұлтан. Қандай өнер көрсетесің, Айсұлтан? Айным айда аспаннан біздің тудың бояуы, оны қауқасан да бекеліп қояды. Ол не туралы өлең оқыдың, Айсұлтан? Ту. Қазақстанның туы ма? Сен болашақта қазақтың туын жоғарға көтертетін сондай атақты, абыройлы жігіт болып өсесің ба, Айсұлтан? Кім боласың өскенде? Әскер. Әскер адамы боласың, әскер, е? Неге оны таңдадың? Несімен айтсаған әскер болып? Жерді қорғаушын. Жерді, елді қорғайтын мінекей батыр жігіт өсіп келе жатыр, Айсұлтан, жарайсың. Ал, ботақандар, рахмет сендерге. Ауырмай өсе беріңдер. Көп тақпақ, өлең, ән жаттаңдар. Жарай ма? Келістік па? Ал, жақсы.